Жұлдыз жорамал. Армысыз, тыңдарман! Назарларыңызға бүгін 30 шілдеге арналған жұлдыз жорамалын ұсынамыз. Тоқты. Тоқтылар, бұл күні кезінде сіздерге қол ұшын созған жақсы жандарды жолықтыруларыңыз мүмкін. Оларға сіздің көмегіңіз қажет болса, қуана көмектесіңіз. Торпақ. Торпақтар, бақытқа, жеңіске қол жеткізу үшін қолайлы ауа райын күтудің қажеті жоқ. Бірден әрекетке кірісу керек. Берекет сонда ғана пайда болмақ. Егіздер. Егіздер, сіз үшін кейбір туыстарыңыз шешім қабылдап, жүйкеңізге тиюі мүмкін. Ашулансаңыз да, бәрін жоққа шығаруға асықпаңыз. Сол шешімнің сіз үшін пайдалы тұстары да болуы мүмкін. Шаян. Шаяндар, бұл күні ешкіммен сөзге келмеуге тырысыңыздар. Себебі артынан үлкен дау туындап, басыңыз бәлеге қалуы мүмкін. Мүмкін болса, тыныш жерге жалғыз өзіңіз кетіп қалыңыз. Арыстан. Арыстандар, еңбектеріңіз қатты болған сайын жеңістеріңіз тәтті бола түспек. Алайда денсаулықтарыңызға да күтім керек екенін ұмытпаңыздар. Бикеш. Бикештер, ақша мәселесінде ішкі сезімдеріңізге сеніңіздер. Тиімді келісімшарт жасау үшін біраз ойлануға тура келеді. Алайда соңында дегеніңізге қол жеткізесіз. Таразы. Таразылар, бұл күні қызықты жанмен танысу мүмкіндіктеріңіз жоғары. Тіпті соңы романтикаға да ұласуы мүмкін. Ал жұмыста кейбір әріптестеріңіз сіздердің абыройларыңызға нұқсан келтіруі мүмкін. Сары шаян. Саршаяндар, қараңғылықты келтіріп, күмән мен сағыныштан арылыңыздар. Сізге шын ұнайтын жан болса, ойланбастан жаңа өмірге қадам басыңыз. Мерген. Мергендер, дәл қазір ақшадан қысылып тұрмасаңыз да, жұлдыздар сіздерге үнемдірек болуға кеңес береді. Сонымен қатар спортқа көңіл бөлетін уақыт келді дейді жұлдыздар. Тауешкі. Тауешкілер, жиылып қалған мәселелерді асығыс шешуге тура келеді. Дегенмен маңызды шешімдерді асығыс қабылдамаңыздар. Бұл күні ірі ақшалай кіріс күтпеңіздер. Су құйғыш. Суқұйғыштар, сіздерді жұмыстарыңыздан кім немесе не алаңдататынына мән беріңіз. Сізге уақытты дұрыс басқарып үйренбесе болмайды. Сәттіліктің кілті уақытты тиімді пайдалануыңызда болмақ. Балықтар. Балықтар, ас мәзірлеріңізге мән беріңіздер. Қуырылған немесе тым майлы тағамдардан бас тартқандарыңыз абзал. Әсіресе ащы судан аулақ болыңыздар. 30 шілдеге арналған жұлдыз жорамалы осындай. Жұлдыздарыңыз жарық болсын. Жұлдыз жорамал.